Ақмола облысында ірі көлемде есірткі тәркіленді. Құқық қорғаушылары Астанаға Жамбыл облысынан жеткізілмек болған нашаны Аршалы ауданында қолға түсірді. Заңсыз тауарды күдіктілер Volkswagen Passat жеңіл автокөлігімен тасымалдаған. Есірткі заттарын спорттық сөмкелерге және көліктің артқы орындығының астына жасырған. Ұсталған азаматтардың екеуі де еш жерде жұмыс істемейді және бұған дейін сотталған. Енді олар есірткіні әзірлегені, тасымалдағаны және таратқандары үшін жауапкершілікке тартылады. Жалпы жыл басынан бері Ақмола облысында 270 келі түрлі есірткі заттары тәркіленіпті. Согласно экспертизе, вещество является гашишем. Сараптаманың нәтижесінде заттардың 16 келіге жуығы гашиш, ал 27 келден астамы марихуана екені анықталды. Сондай көліктегілердің барлығы наша қабылдап алған күйде болған. Бұл факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабының 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер уақытша оқшаулау мекемесіне қамауға алынды. Олар қылмыстары үшін 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.